саламатсыздар ма? Қатты денелерді зерттеудегі спектроскопиялық әдістер пәні бойынша 9-ші дәріс. Тақырыбы: спектр және спектрлік талдау. Өткен сабақтағы тақырыпты жалғастырамыз. 3-ші және 4-ші сұрақтар. 3-ші сұрағы: спектрлік сызықтықтың қарқындылығы, концентрациядан тәуелділігі және жарық көздерін қарастырамыз. Өткен сабақтағы қарастырған спектроскопия туралы қаратып, қарастырып кеттік. Және қандай түрлері бар спектрлердің? Спектралды аспаптардың негізгі қондырғылары. Әр спектрлік құрылғыда келесі негізгі түйіндері бар. Ол қозу көзі, дисперстік элемент, және тіркеу құрылғысы. Әр қайсының бұның өзі бөлек-бөлек қарастырып кетеміз. Сонымен қатар, кез келген спектрлік құрылғыларды параллель жарық сәулесін алуға, оның фокустағы сәуленің бағытын өзгертуге және тағы басқалар арналған оптикалық жүйе бар. Жаңағы бөлінген бірінші бөлігі қозу көзі. Оны өзі үш түрге бөлінеді. Ол доға, плазма және жалын. Доға дегеніміз, қараңыз міне, суреті тұр доғаның сипаттамалары. Көміртектен немесе талданылатын қорытпадан жасалған электродтар. Мына жерде отырған жоғарғы электрод, төменгі электрод деп отыр. Так, мына жеріміз міне, мынау қызылмен боялған, бұл искра, пайда болатын искра. Доғаның температурасы, температурасы 5000-7000 кельвинге шейін барады. Электр разряды 5-7 ампер, 50-80 вольт. Көптеген элементтердің атомизациясы және қозуы болады. Бірақ бұның жақсы болғанымен де бір кемшіліктері бар. Бұл электродтардың жарқылына байланысты қатты фон үлгілінің бұзылуы қозу жағдайларының төмен репродуктивтілігі. Плазма. Алдарыңызда отырған суреттегідей мынау плазма, Плазманың температурасы 5-10 кельвин. Және сынама аэрозоль түрінде беріледі плазма. Барлық дерлік элементтер қозады. Аргон қарапайым спектр шығарады, сондықтан кедергілермен фон аз болады. Бұл жаңағының артықшылығы жақтары, және бұның кемшілігі де бар. Кемшілігі сигналдың төмен тұрақтылығы. Келесі жалын. Алдарыңызда тұрған жалынды көрсетіп отыр. Бұл жерде тек оңай атомдалатын 20-25 элементтерді, бұның ішіне кіретініне қараңызды, магний, купрум деп отыр, марганец, талий, сілтілі галоид, сілтілі кристалдар, сілтілі жер металдар және тағы басқалары анықтауға болады. Және үлкен өнімділігі. Кемшілігі бар бұның да. Кемшілігі жалының аз тұрақтылығы және өлшеу қателігі 3-ке дейінгі пайызды құрайды. Қарастыратынымыз енді келесі дисперстік элемент. Бұл да жаңағы 3 элементтен тұрады. Бұл призма, дифракциялық торлар және интерференциялық құрылғылар. Енді призма дегенді өздеріңіз білесіздер.
Призмалар әйнектен немесе кварцтан жасалған. Өйткені бұл материалдар толық ұзындығының кең аймағында өте мөлдір. Шыны призмалар кварцқа қарағанда арзан және бұрыштық дисперсияға ие. Сондықтан спектрдің көрінетін және жақын инфрақызыл бөліктерінің жұмыс істеу үшін шыны призмалар жиі қолданылады. Спектрдің ультракүлгін аймағын зерттеу үшін кварц қолданылады. Дифракциялық торлар дисперсті элемент ретінде айтарлықтай артықшылықтарға ие. Дифракциялық тордағы жарықтың дисперсия толқын ұзындығына байланысты емес. Ұзын толқындық аймақтағы тордың ажыратылымдылығы призмаға қарағанда әлдеқайда жоғары. Зерттеу үшін қолжетімді спектрлік интервал өте кең. Алдарымызда мен беріліп отыр. Келесі ғана қарастырған бұл үшінші тіркеу құрылғысы. Бұл да үш түрден тұрады. Ол адам көзі адамның, фотопластинка және фотоэлемент. Адамның көзі. Көздің өлшеу құралы ретіндегі мүмкіндіктері өте шектеулі. Өйткені көз спектрдің аймағында шамамен 400-ден 700 нанометрге дейін жарыққа сезімтал. Көздің жарық ағындарының айырмашылығы немесе қатынасы өте жақын. Жеткілікті дәлдікпен ол бір түсті жарық ағындарының қарқындылығының тендігін ғана белгілейді. Көрнекі фотометрияның барлық әдістері көздің осы қасиетіне негізделген. Фотопластинка. Фотопластинкаға жарықтың әсері экспозициямен немесе H тең болады, E көбейтілген T, P дәрежесіндегі формуласымен шамамен айқындалады. H дегеніміз бұл жерде жарықтандыру санымен сипатталады. Мұндағы Е жарықтандыру, Т жарықтандырудың уақыты. П дегеніміз дәрежесіндегі бұл 0.17-де 0.95-ке дейінгі мәндерді қабылдайтын Шварцшильд тұрақтысы. Фотопластинкадағы жарық әсерінен жасырын кескін пайда болады. Ол көрінеді, содан кейін бекітіледі. Келесі мәжеттегі алдыңызға схема беріп қойып отыр. Міне, эксперимент жасаған кезде міне осындай құрылғылардан тұрады. Бірінші бұл міндетті түрде қозы көзі болу керек. Және оптикалық блок. Әр қарай оптикалық блоктан сәуле қабылдағыш болу керек, және бұл сәуле қабылдағыш электрондық блок деп аталады. Электрондық блок компьютер және өлшеу құрылғысы. Компьютер бұл ақпаратты басқару және өңдеу жүйесі. Қазіргі кезде бүкіл бәрін біз осы компьютер арқылы өңдеп отырамыз. Өткен сабақта айтып кеткендей, спектрлік талдау дегеніміз ол заттың химиялық құрамы оның спектрі бойынша анықтау әдісі. Естеріңізге салып кетіп отыр. Осы әдіспен жұмыс жасаған 1859 жылы неміс ғалымдары Кирков пен Бунсен алдарыңыздан суреттерін көрсетіп қойып отыр. Әрбір элементтің атомдары белгілі бір толқын ұзындығының сәулеленіп шығарады. Ол сызықтық спектр. Бұл қандай элементтер талданатын заттың құрамына кіретінін анықтауға мүмкіндік береді деп отыр. Радиациялық интенсивтілік сәуле шығаратын атомдардың санына да байланысты. Сондықтан жолақтардың болуына және орналасуына сүйене отырып, зат құрамы туралы қорытындысы жасалады. Бұл сапалы талдау. Және сандық талдау бұл жолақтардың қарқындылығы бойынша жеке элементтердің мазмұны анықталады.
келесі лекциямыздың аяғында бекіту сұрақтарын ұсынып отыр. Ол алдарыңызда тұрғанда екі сұраққа жауап беруіңізді өтінеміз. Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар.